Сәлематсыздар ма, құрметті білім алушылар? Қабаттың мұнай бергіштігін көбейту техникасы мен технологиясы пәні. Сіздер алдыңғы курстарда оқыған мұнай газ өндіру техникасы мен технологиясы, ұңғыны жөндеу, мұнай кен орындарын игерудің теориялық негіздері сияқты пәндердің постреквизиті және кәсіби пәндер циклінің негізлерінің бірі болып табылады. Мұнай бергіштікті көбейту бұл мұнай газ коллекторларының физикалық қасиетін жақсартуға бағытталған барлық жұмыстардың кешені. Мұндағы дәріс курсында сіздер көмірсутек кен орындарын игеру және пайдалану кезіндегі өзекті сұрақ қабаттың мұнай бергіштігін көбейту техникасы мен технологиясы негіздерімен танысасыздар. Қабаттың мұнай бергіштігін көбейту сұрақтары көп жағдайда кен орынды игерудің 3-4 сатыларында, яғни игерудің соңғы жақтағы сатыларында орын ала бастайды. Ал біз білетініміздей, қазіргі таңда кен орындардың басым көпшілігі игерудің соңғы сатыларына өткен. Қазіргі таңда барлық мұнай газ кен орындары игерудің табиғи әдісінен, яғни қабаттардың табиғи энергия көзінің жеткілікті қуатымен өнім беру сатысынан өткен. Сондықтан мұнай газ өндіру саласында кеніштердің игерілу сатысында байланысты көмірсутек кен орындарын игеру үрдісінің барынша тиімділігін арттыруды мақсат ету барысында ғылыми тұжырымдауға бағытталған қабаттың мұнай бергіштігін арттыру әдістерін зерттеуге және ұсынуға жұмыстар көптеп жасалады. Жалпы мұнай бергіштікті көбейту әдістері ұңғыға және өнімді қабатқа қатысты өзіндік түсініктерді енгізеді. Мұнай ағысын қарқындату және мұнай бергіштікті көбейту әдістері. Қазіргі уақытта мұнай мен газды өндіру көлемдері айтарлықтай артты және күрделі геологиялық физикалық жағдайдағы кен орындарын игеру енгізілуде. Соның өзінде мұнайдың айтарлықтай бөлігі қабаттан шығарылмай қалып, қиын өндірілетін қорларға айналып отыр. Қабаттың мұнай бергіштігін арттыру әдістері қолданысына қарай біріншілік, екіншілік және үшіншілік болып бөлінеді. Сонымен қатар жаңа заманауи төртіншілік әдістері де классификацияға еніп жатыр. Біріншілік кезеңде сіздер өткен пәндерден білетініңіздей, әрине қабаттың табиғи энергияларын барынша толық қолдану мүмкіншілігі қарастырылады. Алайда бұл әдіс кезінде игеру мерзімі ұзақ емес, яғни 5 жылға дейін созылуы мүмкін. Және мұнай өндіру коэффициенті 20-30% шамасында болады. Екінші кезеңде су немесе газ айдау арқылы қабаттың қысымын қолдау әдістері ұйымдастырылады. Осы әдістер екіншілік деген атауды қабылдаған. Екіншілік әдістер қабат қысымын жасанды ұстауды пайдалану арқылы игеру жүйелері болып табылады. Екіншілік әдістер тәжірибе жүзінде дәстүрлі және қазіргі заманға болып бөлінеді. Дәстүрлі деп стационарлық суландыру әдістерін айтады. Қазіргі заманғы әдістер гидродинамикалық болып табылады. Гидродинамикалық мұнай бергішті көтеру. Бірінші, қабаттағы фильтрациялық ағымдар бағытының өзгеруімен стационарлық емес, циклдық суландыру. Екінші, мұнай газ кен орындағы кедергілік суландыру. Баспалдақты термальды суландыру үшіншісі, төртіншісі сұйықты форсерлік іріктеу, бесінші, дренерленбейтін қорларды енгізу. Үшінші кезеңде кен орынды игерудің тиімділігін арттыру және қабаттың мұнай бергіштігін көбейту әдістерінің түрі қолданылады. Үшіншілік әдістер ең ұзақ, кеңінен жасалатын және мұнай өндіруді көбейту 60%-ға дейін көбейту мүмкіндігін береді. Ары қарай мұнай бергіштік көбейту әдістерінің топталуын қарастырамыз. Мұнай бергіштікті көбейту әдістері бірінші кезекте жылулық, газдық, химиялық болып бөлінеді. Оған қарап отырған әдіс түрлері жатады және алда толығырақ тоқталатын боламыз. Бұл әдістердің қолданылуына кен орындардың барлық ерекшеліктері мен сипаттары талданады. Мысалы, жылулық әдіс Маңғыстау кен орындарының ішінде жоғары тұтқырлы, мұнайлы және жылу жоғалуын болдырмауға мүмкіншілік беретін тереңдігі жақын жатқан Қаражанбас кен орнында қолданылады. Осы кен орын игерілуі арқылы жылулық әдіске арналған жерлес ғалымдар Ләззат Қиынович Қиыновтың, Алпамыс Оразауханович Айткуловтың еңбектерінен таныса аласыз. Гидродинамикалық әдістерде кен қолданыстағы және мұнай өндіру коэффициентін 50%-ға жоғары көтеру мүмкіндігін беретін әдіс. Аралас әдістер кен орнының құрылымдық ерекшелігіне қарай таңдалады.
Мұнда бір-бірімен тиімділігі мен технологиясы үйлесімді әдістер топтастырылады. Ұңғының өнімін арттырудың әдістері өзіндік тақырып. Бұл әдісті қабаттың мұнай бергіштігін көбейту әдістерімен біріктіру нақты дұрыс болмайды. Себебі мұнай бергіштікті көбейту әдісін қолдану ығыстыру агентінің потенциалының артуымен сипатталады. Ал физикалық әдістерде мұнайды ығыстырушы агент потенциалының арттыру қабаттың табиғи энергиясын қолдану есебінен жүреді. Физикалық әдістер қабаттың соңғы мұнай бергіштігін көбейтпейді, ол тек өнімнің уақытша артуына, яғни қабаттың ағымдық мұнай бергіштігін көбейтеді. Алайда ең жоғары көрсеткіштерге жеткізуде мүмкін. Жиі қолданылатын физикалық әдістер жаңа заманауи әдістерді де қамтып отыр. Мұнай бергіштік түсінігі игерудің барлық сатысында мұнай газ бергіштік коэффициентімен сипатталады. ν-м, ν-г коэффициенттері қабат энергиясына, игеру режимдеріне, игеру көрсеткіштеріне, мұнайды ығыстыру агенттерінің таралуына, қысым өзгерісіне және көптеген шамаларға тәуелді. Мұнай бергіштік коэффициенті ығыстыру коэффициентінің, суландыру коэффициентінің және қамту коэффициентінің көбейтіндісі болып табылатынын берілген формуладан көреміз. Сондықтан кез келген мұнай бергіштікті көбейту әдістерін қолдану кезінде осы коэффициенттерге қатысты шамалардың тиімді өсуі көзделіп отырады. Назарларыңызға рахмет, келесі дәрісте көріскенше.